Ассаляму алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген 8 март халыгара хатын-кызлар көне. Һәр кем аны үзенчә кабул итә, ярата. Чөнки әлеге бәйрәм һәрбер йортка күңелле мизгелләр өсти. Безнең тапшыруыбызда да бүген гүзәллек тантанасы. Һәр бәйрәмнең үз тарихы булган кебек, халыгара хатын-кызлар көнен тантана итүдә очраклы хәл түгел. Аның да үз вақиғасы бар. Бұ хақта да жеткірірбіз. Ең бірінші сөзіміз түрлі түбәктерді ғымыр етіп, шын татар хатын қызы езін сақлаған, ана назын бері алған, түрлі тармақларда қызмет етіп, зур дәрежелерге ерішкен гүзел затларыбыз хақында. Элек хатын қызларға қызмет хақын ерлерге қарағанда азырақ төлегенлер. Оларға инженер, табиб, хуқуқ сақшысы болу, өзләре тілеген оқу йортына кіру мүмкінлігі берілмеген. Қайбір иллерде йөзләрін ашып йөрерге, ерлер білә бір үстел ортына отырып ашарға да рұқсат болмаған. Аны ауыр хызмет, наданлық, құллық басқан. 1908 елның 8 март ертәсендә Нью-Йоркның мінгілеген хатын-қызы құллыққа төзе алмайша іш ташлап, ерлер білән тегіз хуқуқ тәләп етіп урамға шыға. Яңғыр сибәләуге қарамастан құлларына балаларын көтерген аналар сафы орта бара. Демонстрацияны қуып таратырға бұйырық алған полиция хүжімі дә қорқытмайларына. Шушы вақиғадан соң Америка хатын-қызларына тілектәшлік һәм бір дәмлік йөзіннән 8 март халығара хатын-қызлар күні деп исәпләнә башлай. Бұл күн Европа илләрендә беренче тапқыр 1911 елда, Россияда 1913 елдан билгеләп үтелә. Бүген исә барысы да башқаша. Хатын-кызларыбыз дәрәҗәле эшләрдә хезмәт итә. Аның үз урыны, үз сүзе бар. Билгеле татар хатын-кызлары арасында да дан казангандары байтак. Алар дөнья тарихында да үз изләрен калдырган һәм калдыра бирә. Программабыз ишендә без күп кенә күренекле шәхесләр хакында һәр даим җиткереп торабыз. Менә мисал өчен Алман илендә яшәүче Венера Вагызова. Ул татар халкын таныту өчен көрәшә, бик күп гамәлләр кыла. Минем фикерем, безгә билингваль мәктәпләре бик кирәк. Монда Берлиндә шундый мәктәпләр бар инде. Әлбәттә, тел безнең өчен бик кирәк. Бик кирәк. Телсез халық әкрен-әкрен генә үлә инде. Ләкин минем Польша татарларының турында әйтәсем дә килә. Алар бит телсез хәзер, ләкин аның рухы бик каты. Рухыны иң беренче чиратта сакларга кирәк инде. Рухы була инде, татар теле дә кала инде. Хәзер юлыбыз Кытайга, телен, динен, йөзен саклап гомер итүче эшмәкәр Фәрхинур ханым янына. Беренче дәресләрен әнисеннән алган, бүген инде ул зур тегү цехы җитәкчесе. Бу татар киім-кечәкләребез татар мәдәниятының иң негізгі бір түрі. Чөнки, мәсәлән, мен дә хәзер қалпағым, менә киіп отырған қалпағым белән татар қызы. Шуңа күрә мен сатуны инде ойласам да, иң асаслығы буны ғайри мәдәниятка киргизү, бу киім-кечәкләрнең варысы булу. Соңғы буынларға да варыс тәрбиелі оны енгізді. Тағын бір шундай ғибрәтлі язмышлы ғайлә артыннан Қырғызстанға кеттік. Қырғызстанда татарларының ізі бигрәк тә көп и бигрәк тә зур. Бірінші, шол көбі путь білән, ин бай татарлар өтіп кеткенләр Китайға. Бізні Қырғызстанны көріп, қалғанлар, и ачканлар беренче мактапны Кыргызстанда ачкан купец Абдуллин деген. Беренче кожевенный завод, икенче кожевенный заводларны ачканлар безнең татарлар. Аларның кызлары, иптәшләре образованы булган, и шулар халыкны яратканлар беренче укытучы булып, потому что урысча да белгәнләр и татар белән кыргызларның теле охшаш. Илмир Вәли кызы үзе дә бу төбәктә бик танылган кеше, ире белән икесе дә эшкуарлар. Татар халкы өчен җан атып хезмәт итәләр. Булдыра алган чатырлы чаралар, сабан туй уздыралар. Татарлар бик бик нидә, бик. Татар дисәгез инде вот Кыргызстанда шу, особенно Джалабата бездә инде точно шулай. Кыргызстанның Жәләләбат өлкәсендә 2000-гә якын татар гомер итә. Идел татар башкорт оешмасы 2004 елны эшли башлаган. Илмир Вәли кызы аны 2006 елдан җитәкли. Нутмам, нутмам, нутмам шуны мен. Анам, бабам, карт бабам, милләтем,
татар екен. Татар тіліміз, әбет, пек дәрлі, яны анамыздан, қарт бабаларымыз бір мирастыр. Мұтлақ сақламамыз керек. Тіліміз болмаса, яны бек язық болыр. Мында Тузлада балларға татар тілін үйретеміз, аптада бір сат. Бер қол-қола болайық бірлік, бондан тусын түрлік. Татарлыққа ант етік, жолындан жан берік. Балаларымызға мына татарлар кім екені бізге аны көбірек те көрсетірге керек, мына Татарстанда тұрған кішілерге қарағанда. Аларда ол натуральны келіп шыға, а бізде біз әйтмесек, аны білмейлер алар. Біздің она тілебіз, татар тілі біле қызық сонушылар, аны үйренерге тілеушілер, ортқаннан орта бара. Біздің татар әліфба татар яшмасы 2014 году болды. Рустам Миниханова тоже встречались мында біз. Финляндияда ғымыр етіп көркем ғамәлләр қылушы хатын қызларымыз хақында жеткірмәсәк дұрыс болмас. Бұл ел бар татар дүниясы тілінде. Фәрида ханым Незаметтин көптәнге қиялының тұрмыш қауышуы турында жеткірді. Олар сіңлісі Білебірге Ғабдулла Тоқайының Суанасы әкиятін екі тілде татарша һәм фин тілінә тәржімә етіп шығарғаннар. Бик матур етіп безәлген, рәсімләнген китапның соңғы битендә әкиятның язмасы да тәқдим ителә. Тоқай тілі әнде еңел төгір бит әлеге балаларға. Шоның өтін алар, мұны финчада ұқасалар, бәлкі яқшырақ бүтін әкиятнің әчіне кері алалар. Дүріс өзің көңіл беріп қылған ғамәл матур келешекле. Ә Финляндиядағы мүретуші милләттәшләребіз мұны бік яқшы аңлай. Мен француз тілі білен келген едім мұнда, ләкен біздің ешеген жерде фламанд тілі керек болды. Шыңа көре мен алфавиттан башлап фламанд тілін ирендім. Әйе, әлігі ғойләнің тұрышлығына, үжәтлігіне, дәртіне соқланасығына қала. Брюссельде татар тұрмышын жанландырушы, дүрісірәге бұлдырушылар нәқміне олар. Көп вақыт ұшырашуларыны да өзілерінде оздыралар. Әр вақытта да өзіміздің әнейлерімізні, қалайжи фітілерімізні, қызларымызні, көмәм әйткенде енді қатын қызларымызні, шошу бүтін дүния қатын қызлар бейрен білен тәбірі кетебіз. Аларға әр вақытта да бәхет, ғайлә бәхетті, сәләмәтлік тілейбіз. Бұйыл да мұны әйтесім келі, Милли Шора есімінен, бүтін дүния конгресс есімінен, сізге ең біріншіден, сіз болған үшін рәхметі бізні, сіз болған үшін дүния көңілі, дүния бәхетлі, дүния кең, шолай болып қалығыз, бейрен білесізді. Лейсана Садырдинова, татарлар, Қазан. Татар хатын-қызлары әлегіліктен чисталығы, ұңғанлығы білен айырылып тұрған. Хабаровский шәһәрінде яшәуші милләттәшләребіз һәр дайым бірге жиылышып татар милли ризықларын пішірәләр. Ғұмумән, бұл аларда матур традицияға әйләнгән. Бірге жиылышып отыруға не жетә? Хабаровский шәһәрінде шәк-шәкне ничек пішірәләр? Хәбәршебез Лейсан Вафина күзәтте. Татарстаннан шетте яшәсә дә халкыбыз үзенең гореф-гадәтләрен онытмый. Татар халык ашларын да пешерә, җырларын да җырлый. Менә мәсәлән, ерак көнчыгышта да гүзәл хатын-кызлар менә шулай бергәләп җыелышып, татар халык ашларын пешерәләр. Майнур апа, бүген без нәрсә пешерәчәкбез? Бисмиллаһир рахманир рахим. Бүген без пешерәбез чәк-чәк. Ул чәк-чәк бик матур не аш безнең татарларның ашлары. Ул бөтен мәҗлесләрдә дә, туйларда да, бөтен нидә, бөтен ниләрдә безнең
национальный интернет, татар, чек-чек без. Нет, вот беген без она лакуша пишеря без. Хазыр без ике кукайцы табыз. Качан туганымны әни ауыл, татар ауылы болған, неткен сөй әни мені аманат еді. Әни мен качан тудым? Уборка еді, уборка. Игілі бит ол, мені бит ол шол. Игілі бит ол. Ауылларға барып выступат етейдік, нетейдік жырларға, бігірек мен сөйдім. Мен думала, артист болармын деп, но бұл алмадым. Құрметлі апқалар, мұна біздің бісміле бірін пішірілген тәмілі, нұрлы, құяшлы чәк-чәгі біз. Қойдағына борсақта, әне шулай ойшы қиыз, кин күңір білен қоршала милеттәшләрі біз. Хабаровск шекшәгі нәқ қозанныққа кәбі болап шықты. Шейлі болғаш, әңгімі бізіні дәуам еттік. Мы дальневосточники, родились на Дальнем Востоке, но мы всей душой с Татарстаном и хотим, чтобы республика наша процветала и говорили на татарском языке. Я была в детстве, вот у меня родители уфимские татары, и они приехали в 1935 году. А мой отец приехал в 17 лет и, значит, воевал в японскую войну здесь. И, в общем, здесь он похоронен. И мы родились уже на Дальнем Востоке. Но мы, значит, очень любим татар, свою нацию. Поэтому хотим, чтобы она процветала и говорили на татарском. А меня отеманием Красноярский крайдан, вот шулдат... село Шулдат, анда тардылар, познакомились. Хабаровскида келдер, Хабаровскида туган бала, хабаровчанка, я коренная уже хабаровчанка. Да, без сердца. Шотланд биг шотланабас, потому что и даже сказать, что вот то или это, просто чтобы звук был этот татарский, и то уже как-то на душе, и песни, и это самое, и передачи, Жирлар. Просто, и Джирлар, да, без очень-очень биг яратабас. Эйе, халкыбыз күркем, гарур, бай. Гүзәл ханымнарға шын күңілден сұқланып қайтып кеттік. Лейсін Вайфына, Татарлар, Хабаровск. Кем елмая жәйгі таң атқандай, балқып кетә шындық тире аяқ, нәфислігі гүлләр сұқланырлық, күләшілікті аңа теңнәр йоқ. Кем қоллары ине, жирне ямли, изгілігі үлшәу тапқысыз. Ул әлбәттә яшәу шығанағы, тұрмыш яме, әнкәй, хатын қыз. Әйе, біздің тұрмышларыбызны ямләндіруші елмаюлары білән дүнияны балқытушы хатын қызлар күңілендә язлар яши. Олар қолы қағылған һәр бір әйбер яңарыш ала, яңа түсмірлер білән байытыла. Мұңа біз Оқсыбай районында ішләп келуші Илхам ижат бірләшмәсінің күргәзмәсінде инандық. Рәсім ясағанда шегу шеккенде жыр илхам шишмәсе сыман, асыл жіплерге қушылып аға да аға. Халқыбызның маңы, күңел жылысы, ижад жимішлерінде. Мені бұл менің әнемнің шеккен әйбірлері, ол көптенгі әнемнің істелігенді бұл. Әнем өзі рәсімлеріні түшірейді, өзілігінен ясыйды, өзі шегейді. Мені аның рәсімлеріне қарап енді, біз өзі бізді рәсімлер түшіріп, шегу шеге башадық. Әлігі бет, гіл табиғатта еді, гіл ұранларда еді, қырларда еді, шешеклер жебістік енді, шушың үшін мен кішкенеден
наверное, шишеклер үстергеде жараптым, менде шишеклер жиргеде жараптым, мене шуай сигергеде жараптым. Феузия апай анисы куллары белән шигелген тостымал сүлгілеріні қадырләп соқлый. Тире йоқтағы матурлықны көре білу, тыйымлау, оңа нәғ анисыннен күшкен. Әресім ясау сәләті. Әтейден күшкендер дей болым. Шынки біздің әтейбіз бек ұстабал тастасыйды. Ол ауылдағы бүтін күшілерге де терезе рамлар ясыйды, шкафлар ясыйды, бек матур еттіріп, ұзырлар бе ясыйды ол. Фәузия апаның ижаты бізді табиғат құшағына дәшесі ман. Ауылларының тын һәм аулақ тықырық урамнары, кин қырлары, урманнары жанға рәхәтлік бере. Көңілді жылы хатирелеріні уята. Рәсімлеріне қорап, сықлану хисін яшыру мүмкін түгел. Міне бұл картина біздің ауыл табиғаты, біздің қарасу табиғаты. Мен қоя басында өзімден фотоаппарат алып жүрейдім. Хәм өзіме ашаған матур көрінішлерін кіл түшірейдім. Шушылардан шушы шықыладан қорап, картина барлыққа кетірейді менді. Мені ең ұратқан картинығыз нен дейді? Мені мұсылдырды деп ойлайым, шынки мені бұл ұрман бойы. Біз бейтінде бала вақытта ұрман бойларында өстік. Қырларда ұрман бойларында өстік. Мені ұран балылары желішіп, кетейді ұрман бойларына, қырларға кетейік, су бойларына кетейік. Бәлке шушы табиғатта өскені біз, бізге мені шушыларына ясарға күш бергендір. Шушылар мені барда күш беріп, жиылып қалғандыр енді жүрегім бе. Мені шушылар қазір шығалардыр енді. Рәссам өзінің ижад жимышлары білен тамашашы көңілінде матурлық хислері ұята. Өз көзлері білен көрген қызурлықны халыққа жеткіре. Ақсубай жерлігінде ижадқа ғашық кішілер яши. Оларыны енді 5 жыл дауамында ішлеп келуші Илхам ижад бірлешмесі бірлештіре. Фанера и пішке сөйбе ябыштырып ясалғанды. Бақыр шығықтан, емір шығықтан ешіп нелерін. Узурларын бакалчылыктан яуыштырып ясалган. Эбу сондыкларыны һәм сондыкшыкларыны Фәнис Вәлиуллин үз куллары белән ясый. Сатуга түгел, бүләккә. Күз яуын алырлык сондыкшыклар ясау өчен 1-2 атна вакыт кирәк ди ул. Рәсемен, дизайнын да үзе уйлап чыгара. Мин эшләп бетергәч эшем белән бик озак вакыт сакланам. Үземнең эшем белән. Аның эше авырмы? Юк. Юк. Ауыр түгел. Қазір кибетлерде барсы да бар, нәрсе тілейсің. Барысы да, стразыларда, нелерде, барысы да неде бар кибетлерде. Тілек кіне болсын. Әйе, табиғат кішіні, кіші дүнияны безедейлер біздің халықта. Бұ бігірек тә халқыбыздың қол ұсталары, түрлі хүнер елері білен мақталған, Ақсубай түбәгі хақында әйтілген дейсәк елғыш болмас. Роза Дзятулина, Татарлар, Ақсубай. 8-ші март халықара қатын-қызлар күні яз һәм матурлық бәйрәмі ол. Әстерханда бұл бәйрәм татар қызы конкурсы білән тура келді. Әлігі бәйге үлкәді әйінді 10-ші тапқыр өткәрілі. Конкурста Әстерхан үлкәсінің ең шибәр һәм талантлы 7 қызы күш сынашты. Олар білән Гүлия Садықовы танышып, аралашып қайтты. Яз ул хатын-кыз кебек, ягымлы, жылы, назлы, бераз киреләнеп тә ала. Юкка гына халыкара хатын-кызлар көне дә язның беренче аенда үткәрелмидер. Ә әлеге бәйрәм Әстерханда татар кызы конкурсы белән туры килде. Татар кызы матур, татар телен белергә тиеш. Татар теле яшәсен, татар кызлар алга. Быел инде 10-нчы тапкыр үткәрелүче татар кызы матурлык һәм талант конкурсы Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның Әстерханга булган эшлекле сәфәренә, Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль округларындагы татар оешмалары җитәкчеләре белән очрашуга туры килде. Бу үз чиратында тәҗрибә алышу дип билгеләп үтте ул. Шул ук вакытта хатын-кызларга булган хөрмәт сүзләрен дә җиткерде. Безнең кызлар һәр вакытта тәртипле, ипле, уңган, тырыш булганнар. Гаиләгә чыкта, кибә чыкта, җитен гаиләгә сәгать булганнар, һәр вакытта тырыш хатын булганнар, ирне ир итә белгәннәр, балаларны тәрбиягә белгәннәр. Безнең әтиләргә һәр вакытта хөрмәт булып караганнар. Тәмне итеп ашарлардан сәбәп безнең кунакларны каршы алганнар. Шуңа күрә безнең кызлар, ул безнең киләчәк. Һәм менә без әйтәбез инде шушы татар кызы бәйгесе аша
Біз өзіміздің дүнияға, өзіміздің қызларымызды көрсетеміз. Әм шушы қыздар ашар, өзіміз көрсетеміз милләтімізді. Әстерханда яшәп, татар халқының үсіші үшін үзләрінен зур хызмәт күрсәтүшіләргә бүтін дөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары тапшырылғаннан соң бәйгенең төп өлеше башланып китте. Кызлар иң элек үзләре белән таныштырдылар. Татар милли ашларын пешерү осталыкларын күрсәттеләр. Биеделәр, җырладылар, татар телен белү дәрәҗәсендә көч сынаштылар, шигырьләр сөйләделәр. Син Россия булып җирләп илебезнең матур иделе, шул идел буйларына айлып үскән Астрахан татарлары безенде. Формат проведения за эти годы менялся несколько раз. В итоге он определился, так скажем, и мероприятие проводится на концертной площадке какого-либо зала. Ну и участницами всегда, естественно, становятся девушки, прошедшие отбор. Тагын шунысы игътибарга лайык. Әлеге бәйгене үткәрүдә җаваплы кешеләр Дуслық татар милли мәдәни җәмгыятының яшьләр бүлеге. За эти 10 лет у нас более 100 участниц приняло участие. И в этом году у нас принимают участие те девушки, которые уже как принимали участие в этом конкурсе в прошлых годах. Среди них и победительницы, и ведущие, также участницы нашего конкурса. Әлеге бәйрәмне Әстерханның менә дигән ике егетте алып бара. Ринат әфәнде, менә шушы татар кызы бәйгесен алып бару сезнең өчен сезгә нинди җаваплылыгыбыз дием? Откровенно говоря, для меня это большая честь, тем более вести юбилейный концерт, юбилейную татарочку, поскольку первый в 2008 году, собственно говоря, вел тоже я. Иң матур теләкләрегезне хатын-кызларга телим. Алы бәйрәмегез 8 март белән чын күңелдән тәбрик итәм. Гайлагызда тынычлык, именлек булсын, тазалык, саулык сезгә. Рәхәт яшәгез, матур яшәгез, җырлап яшәгез, биеп яшәгез. И рәхмәт ясам. Котлаулар алырга да җитештек, конкурсны да күзәттек. Бәйге аерым җырчыларның чыгышлары, Нур татар милли мәдәнияте үзәге әзерләгән биюләр белән үрелеп барды. Билгеле булганча, төбәк турын узып, җиңүче исемен яулаган кыз Казанда узачак финал конкурсына чакыру ала. Зур залда төрле төбәкләрдән, төрле илләрдән җиңүче кызлар бергә җыелып, көч сынашачаклар. Һәм без инде менә шундый кая зур финал уза. Төмән, Ижау, Әстерхан, Шиләбе, Уфа һәм башка шундый шәһәрләргә финалларга барабыз. Шундый репортажлар ясыйбыз, танышабыз, ничек уза монда. Кызларның һәр берсе инә күзе аша үтте. Конкурсантларга таләпләр зур. Бик зур процент инде ала кыз конкурста, кайсы татарча матур сөйли. Конкурсантлар төрле номинацияләрдә җиңүчеләр булдылар. Әстерхан өлкәсенең иң талантлы һәм шибәр татар кызы 2018 исеменә Ләйлә Мусаева лайык булды. Рәхмәт сезгә. Шул минем шундый бәхетле ясаган өчен. Татар кызларына ни теләкләрең? Үз телен, үз гадәтләрен онытмаска, аның алар белән торырга. Татар кызлары булдыра. Казанда конкурсның финал өлешендә очрашканчыга кадәр Ләйлә. Гүлия Садыйкова, татарлар, Әстерхан. Мин язларга сине тиңлим, әнкәй. Якты язлар кебек карашың. Бүген тарихи кадр сәхифәсе ана кешегә багышлана. Әнкәйнең вафатыннан соң фотоларына бер дә кагылганым юк иде. Ул үзе Башкортстанның Илеш районы Исәмәт авылында туган. Әткәсе Габделкирам Каһировның бердән бер сурәте калган. Беренче Бөтендөнья сугышында катнашкан, аннан бер аяк белән кайткан. Әнкәйнең әнисе Хәкимә әбинең бер фотосы да сакланмаган, бәлки булмагандыр да. Әнкәйгә 3 яшь чагында үлеп китә. Әмнә Хәкимә әбинең бер туганнарын яхшы хәтерлим. Менә Хәкимә әбинең яшь чагы. Артта басып торганы. Ул Муллаян исемле кешегә кияүгә чыгып, аның үгей балаларын үстерә. Менә монысы Гатифә әби, Әнкәйне Гатифә түткә дип йөртә иде. Ул Актаныш районының Елан авылында яшәде. Монысы Биктимир абзыкай, без аны Ерак бабай дип йөрттек. Монысы Әнкәйнең үгәй әнисе, Әминә әби.
Мене бу біздің алма апабыз, әнкенің сіңлісі Гүлжихан. Жизнебіз Фейзрахман Хабибрахманов Бәрәңгі районынан еді. Ғымыр бойы Перімде яшадылар. Бу біздің Шибәр апа, әнкенің сіңлісі Зәйтуна. Ол Саратовта ғымыр сүрді. Әнке сіңлісі Гүлжихан білен Уфада балалар йортында тәрбиелене. Аннар әнке Уфада тігу фабрикасында эшли башлай. Әнкені ял жұртына жіберелер. 41-ші елінің июн айы, шумда шақта соғыш шаға. Мұнысы әнкенің еш шағы, кеуге шыққаш, мен туғаш, біз бәлекей шақларда. Әнке колхоз коммунистлары білен бірге. Мұнысы біздің ауыл халқы ындыр табағында. Бо инде біз үскен үйі, бік қадірлі үйі. Әнке есен болса, ей ғымыркейлер дейер еді. Құрметлі тамашашылар, тапшыруымыздың ижат түркімі барлық гүзел затларымызны Яз бәйрәмі халық ара қатын қызлар күні білен шын көңілден тәбірі кейті. Сіздің барығызға да ұзын ғымыр, нықлы сәлеметлік, тыныш, матур тұрмыш, шатлықлы бәхітлі күнлер тілейбіз. Сіздің тұрмыш бізге өрнек, еректесіз кешін үртесін, сізге насип болған бәхіт, шатлық, яқшы күнлер мәңгі бітмесін. Сау болығыз.